Денсаулық зор байлық, осы сөзді жиі естейміз, жиі айтамыз. Бірақ қаншалықты құндылығы жоғары екенің жадымыздан шығарып алатынымыз бар. 24-28 маусым аралығы репродуктивті денсаулықты сақтау апталығы ретінде бекітілген болатын. Осы апталық аясында нөмірі 5-ші қалалық ауруханада адам папилломасының вирусы тақырыбында шара өтті. Толығырақ сюжетте. Қазақстанда 600 мыңға жуық әйелдер жатыр мойны обырына шалдыққан. Яғни күніне екі адам осы дертпен күресіп көз жұмады. Бұл жан түршігерлік статистика. Апталық аясында аталмыш дерттің алдын алу үшін адам папилломасы вирусына қарсы екпе алудың маңыздылығын емхананың медицина қызметкерлері мен тұрғындар арасында түсіндіріп дабыл қағуда. Адам папиллома вирусының тренерлары болғаннан кейін біздер бұл жұмыстарды Жаңғала ауданында, Қасталов ауданында, Қаратөбе, Шыңғырлау барлық осы райондарда бұл жұмыстарды өткізіп жатырмыз. Және осы 11 жастағы қыздарды биылдан бастап, тамыз айынан бастап екпе жұмыстарын жүргіземіз. Ол жұмыстар және ата-аналармен бірге біздерде круглый столдар өтіп жатыр. Және мектеп медбикелерімен бірге барлық 11 жастағы қыздарды осы екпе алуға шақырамыз. Мамандардың айтуынша, егер 80% жасөспірім уақытында екпе алатын болса, бұл шақта 53 мың адамды құтқаруға себепші болады. Кеселмен күреске жұмылдырылған вакцинация түрлері Серварикс, Гардасил, Гардасил 9. Бұл реттік екпелер ертеңгі күні деніңіздің саулығына кепілдік береді. Жатыр мойны обыры, бұны тек цитологиялық, яғни жығында алған кезде, яғни поликлиникаға келіп скрининг өткен кезде оны анықтайды. Яғни бұл жатыр мойны обыры енді бүкіл Қазақстан бойынша, бүкіл әлем бойынша, дүниежүзі бойынша екінші орындағы онкологиялық ауру болып есептеледі. Біз дамыған елдерге ұмтылған дамушы елміз. Ақсап тұрған тұстарымызды өзгелермен кәсіби білім ғылым алмастыра отырып алға жылжимыз. Мәселен, Америка Құрама Штаттарында кез келген дәріханада тұрғындарға ауруға қарсы екпе алуға жағдай жасалған. Бізде де медицинамыз жоғары даму деңгейіне жетсе екен деген тілек. Аурудан абай болайық. Ахнет Ғалам, Мәлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы.